Енді Шығыс Қазақстанның эко-ахуалы мобильді эко-датчиктер арқылы бақыланады. Өскемендегі техникалық университеттің ғалымдары америкалық әріптестерімен бірге арнайы құрылғы жасап шығарды. Шағын қондырғылар автокөліктің төбесіне орнатылады. Олы көлік жүріп бара жатқанда да ауа құрамын зерттей алады. Бүгінде қаланың әр бөлігінде ауа құрамын өлшейтін 10 бекет бар. Болашақта осы бекеттердің орнына онлайн жұмыс істейтін жаңа құрылғылар да қойылады. Көлік тура жүрген кезде ауаның алдыңғы жағынан сорылады да, ішінде арнайы датчиктер бар, ішінде толықтай анализ жасалады да, одан кейін жиналған мәліметтердің бәрі обработка жасалады да, содан кейін нәтижесі беріледі. Бір көліктің үстіне орнатылған шағын құрылғы үлкен бір экобекеттің қызметін онлайн атқарады. Тіпті ірі өндірістер мен жылу орталықтарының ауаға қанша мөлшерде улы зат шығарып тұрғанын сол сәтте анықтап береді. Наша модель, она уже более 10 лет работает в городе Скамногорске. Қазір өскемендегі әр аумақта қойылған стационарлық бекеттер 10 жылдан астам жұмыс істеді. Ол да пайдалы. Ал енді ақш ғалымдарымен бірге жасалған құрылғылардың ерекшелігі ол көлікке орнатылады. Шағын әрі ауаның құрамын бірден көрсетеді. Құрылғының өзінде аккумулятор бар, энергия азайған түсті қуаттандырады. Отандық оқымыстылар оны жасау кезінде шығыстың қатал ауа райында есепке алған. Бұл құрылғылардың жұмысы өзімізге де қызықты болып тұр. Ауаның ластану деңгейін қадағалайды. Стационарлық бекеттер сол маңды ғана қамтыса, мұның зерттеу аумағы өте үлкен. Оған қоса өте көп қаржы да қажет емес. Өңірдегі экологтар шетелдік әріптестердің ұсыныс пікірімен келісіп отыр. Ендігі мәселе қолданысқа енгізу. Қазақстанда енді мына біздің мониторинг жүйеміз, бұл стационарлы посттарда жасалынатын мониторинг, біз соған үйренгенбіз. Көлікке орнатылатын сенсорлар, бұлар қысқа уақыттың ішінде мына қаланың бүкіл ауданын жүйелеп қарап, данныйлар жинауға болады, ақпарат алуға болады. Жаңа құрылғыларды экологтар әзірше сынақтан өткізіп жатыр. Тиімділігі дәлелденсе, келер жылдан бастап қолданысқа енбек. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскемен.